Ассаламу алейкум. Бастақпараттық арнаның тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Әнуарбек Жәлел. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен ел қауіпсіздігін сақтауға үлес қосқан бірқатар азаматқа әскери атақ пен шен берілді. Мәселен, Мұрат Бектанов, Тимур Дәндібаев, Дархан Ділманов пен Нұрлан Ермекбаев генерал-лейтенант атанды. Ал Кәрім Мәсімовке ұлттық қауіпсіздік генерал-лейтенанты арнаулы атағы берілді. Әскери және арнаулы атақ алғандардың толық тізімі Ақорда сайтында. Осы ретте президент жарлығымен бірқатар әскери және құқық қорғау саласының үздіктері мемлекеттік наградалармен марапатталды. Қызмет кезінде адам өмірін сақтап қалғандар, батылдық пен жанқиярлық танытқандар, елдің ұлттық қауіпсіздігі мен қорғанысына жауаптылар, заңдылықты және қоғамдық тәртіпті сақтауға елеулі үлес қосқандар, әскерилер, құқық қорғаушылар және арнайы мемлекеттік органдардың қызметкерлері түрлі дәрежедегі орден медаль иеленді. Орден 45, ал мерекелік медаль 53 адамға берілді. Грамотасымен 3 адам наградталды. Еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев отан қорғаушы күнімен құттықтады. 1992 жылы 7 мамырда мен Қазақстан Республикасының қарулы күштерін құру туралы жарлыққа қол қойдым. Тәуелсіздік алған сәттен бастап біз еліміздің әскери қауіпсіздігін қамтамасыз етуге, қарулы қақтығыстардың алдын алуға, қарулы күштерді дамытуға әрдайым ерекше мән бердік. Қуатты және қабілетті армия егемен елдің маңызды атрибутының бірі. Қазақстан армиясы заман талабына сай қару-жарақпен жабдықталған. Әскерилерді әлеуметтік қолдауға ерекше көңіл бөліп келеміз. Қадірлі отан қорғаушылар, туған өлкенің тыныштығын абыроймен күзетіңіздер. Біздің ортақ борышымыз халқымыздың басты құндылықтары бірлік, тәуелсіздік пен тұрақтылықты көздің қарашығындай сақтау. Мерейлі мереке құтты болсын, ардақты отандастар, деді елбасы. Парламенттік көпшілік және парламенттік оппозиция ұғымдары заңмен бекітіледі. Мәжілістің жалпы отырысында Қазақстан Республикасының парламенті және оның депутаттарының мәртебесі туралы және парламенттік оппозиция мәселелері бойынша заң жобасына енгізілген толықтырулар мақұлданды. Құжат мемлекет басшысының ұлттық қоғамдық кеңестің отырысында парламенттік оппозиция институтының заңнамалық тұрғыдан бекіту туралы тапсырмасын орындау мақсатында дайындалды. Заң аясында парламенттік оппозиция қандай да бір мәселе бойынша өз ұстанымын білдіре алады. Сонымен қатар оларға парламент мәжілісінің бір тұрақты комитетінің төрағасы және екі хатшысы лауазымында кандидатура ұсыну құқығына кепілдік беру көзделген. Осы заң жобасымен парламенттік оппозиция кемінде жылына бір рет парламенттік тыңдау өткізу бастамасын көтере алады. Сондай-ақ парламенттік сессияда кемінде екі рет үкімет сағатының күн тәртібін айқындау мүмкіндігі беріледі. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев парламенттік оппозиция институты қажет екенін айтып, арнайы тапсырма берген болатын. Осыған орай мәжіліс депутаттары бастамашы болған осы заң жобасында алғаш рет парламенттік оппозиция деген ұғым енгізілді. Бұл парламент тарихында бұрын болмаған, бірақ та уақыт талабына сай жасалып отырған өте қажетті қадам. Ұсынылып отырған жоба алдындағы заң жобасы өзгерістермен қоса парламенттік оппозиция қызметінің және партиялық пікірталастардың берік кепілдігін қалыптастырып, елдің демократиялық дамуында едәуір қадам болады деп санаймыз. Жалпы отырыста тұтынушылардың құқығын қорғау мәселесі бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы екінші оқылымда мақұлданды. Ол бойынша ішкі сауда субъектілерінің тауар өндірушілер мен көтерме жеткізушілерден алған әлеуметтік маңыз бар азық-түлік тауарларына қосатын үстеме баға 15%-тен аспауы тиіс. Бұл ұн, жұмыртқа, күнбағыс майы сияқты 19 түрлі азық-түлік бағасының өсуін тежеуге мүмкіндік береді.
Еуропалық құқық жөніндегі эксперттік институт директоры Марат Башимов парламенттік оппозицияны құру бастамасын қолдайды. Оның пікірінше, бұл құжат Қасым Жомарт Тоқаевтың реформалар пакетіндегі ілкімді жобалардың бірі саналады. Ал саясаттанушы Ерлан Саиров бастаманы еліміздегі саяси процестерді эволюциялық жолмен дамытудың үлгісі санайды. Өйткені тарихымызда бірінші рет заң аясында парламентте оппозициялық жұмыстың кепілдігі беріліп отыр дейді. Бәрбілет парламенттің көпшілігі деген, а бірақ оппозиция деген нәрсе деген, соның құқықтары мен міндеттері бәрі заң жобасында жазылған. Ол қандай? Мысалы, парламенттің өзінде қоғамдық тыңдау өткізгенінде, парламенттік тыңдау, артымен мынандай парламенттің үкіметтің сағаттары болады. Оның бәрінде қазіргі кезде таңтағын дейтін, бірақ спикердің өзі біз осындай өткіземіз, осындай нетеміз дегенде, енді сондай парламенттік оппозиция деген партияларға сондай құқық беріледі. Оларға белгілі бір комитет терді басқару ге жаңағы жол ашылады. Сонымен бірге біздің елімізде бюджетті қарастырған кезде осы парламенттік азшылықта осы бюджетті бөлу кезіндегі осы парламенттің азшылықтың мүдделері де қарастырылатын болады. Бұл бүгінгі таңда біздің еліміздегі мынау әртүрлі әлеуметтік топтардың жаңағы өмірлік деңгейін көтеруге әсерін тигізетін болады. Елімізде коронавирус жұқтырған 6 адам өте ауыр халде жатыр. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте денсаулық сақтау министрлігінің өкілі айтты. Жалпы ауру жұқтырған науқастардың 85%-нің жағдайы бір қалыпты. 14%-нің жағдайы орташа ауыр деп бағаланып отыр. 25 науқастың жағдайы ауыр. Оның жетеуі жасанды тыныс алу аппаратына қосылған. Жалпы аурудың таралуы бәсеңдеген сыңайлы. Соңғы 2 аптада коронавирус жұқтырғандардың саны 7%-дан аспаған, ал соңғы 3 күнде 4%-ға дейін төмендеді. Пациенты, которые заражены коронавирусной инфекцией, заражают до 4. Коронавируспен ауыратындар кем дегенде 4 адамға ауру жұқтырады. Сондықтан оларға өзін-өзі оқшаулау маңызды. Еліміздің бірнеше өңірінде карантин режимін бұзғандар анықталды. Сәуірде үйдегі карантин режимін бұзғандардың үлесі 4% болса, мамырда 29%-ке дейін өскен. Карантин ережелерін бұзғандар туралы ақпарат құқық қорғау органдарына жіберілді. Атырау облысында осы сағатта коронавирус дертін жұқтырғандар саны 226-ға жетсе, соның 160-ы теңіз кенішінде тіркеліп отыр. Осыған орай өндіріс аумағында карантин талаптары күшейді. Мұнда 300 адамға арналған провизорлық стационар салынып, онда COVID-19 індетінің белгілері бар жұмыскерлер жаппай емделетін болады. Кіреберіске арнайы блокпост қойылды. Енді тек тест тапсырғандар ғана кеніш аумағына өткізілмек. Кеніш ішіндегі және оған жақын маңдағы елді мекен тұрғындарының кешкі сағат 9-дан таңғы 5-ке дейін жүріп тұруына тыйым салынды. Карантин режимінің қатаң сақталуын арнайы орнатылған бейнекамералар арқылы бақылап отырмақ. Ал жаңа ауысымға келген жұмыскерлер жаппай медициналық тексерістен өткізіліп 14 күнге карантинге жатқызылады. Теңіз кенішінде 300 адамға арналған провизорлық стационар аштық. Онда қатерлі індетті жұқтырғандар мен байланыста болғандарды оқшаулап, бақылауға аламыз. Сондай-ақ өндірістің жұмысын қамтамасыз ететін мамандардан өзгесіне түнгі уақытта кеніш ішінде жүріп тұруға тыйым салынды. Елімізде тағы бір адам қауіпті кеселден қайтыс болды. Індеттен көз жұмғандар саны 30-ға жетті. Жалпы Қазақстан бойынша 1387 науқас сауығып шықты. Барлығы 4344 арта адамнан қауіпті вирус анықталған. Карантинге жабылған Алматыға кімдердің кіріп шыға алатыны тағы нақтыланды. 1 мамыр күні жария болған жедел штабтың хаттамасына сай 19 санатқа жататын азаматтардың қалаға келіп кетуіне мүмкіндіктері бар. Атап айтқанда, ұлттық қауіпсіздік қызметі мен қорғаныс министрлігінің Алматыға немесе басқа аймаққа жұмыс бабымен ауыстырылған әскерилері, медициналық мекемеде ауыр халде жатқан науқастың туыстары, туысының жерлеу рәсіміне келген азаматтар, вақталық әдіспен жұмыс істейтін жұмысшылар, омарташылар, гуманитарлық жүк көлігі мен ондағы азаматтар кедергісіз өте алады. Бірақ карантиндік шекарадан өтетін азаматтарға талап қойылған. Олардың қолында соңғы 7 күнде тапсырылған полимеразды тізбекті реакция тестінің теріс нәтижесі болуы керек. Бұл хаттама халықтың және жұмыс беруші ұйымдардың өтініші бойынша жасалды дейді штаб өкілдері. Ескере кетейік, хаттама тек 11 мамырға дейін ғана жарамды.
Елорда тұрғындарының карантин жағдайында өмір сүріп жатқанына бүгін 49-шы күн. Мамыр айы басталғалы талаптар біраз жеңілдетіліп, бірнеше мекеменің жұмысы жанданды. Алдағы аптада тағы бірқатар мекеме іске қосылуы мүмкін. Оларда санитарлық-эпидемиологиялық талаптар қалай сақталады және оны кім бақылайды? Әріптесім айтсын. Алдағы аптада елордадағы балабақшалар іске қосылуы мүмкін. Бірақ ол кезде санитарлық талап күшейтіледі. Яғни әрбір бүлдіршіннің қолында туған туыстарынан ешкімнің коронавируспен ауырмағаны туралы анықтама болуы шарт. Сондай-ақ балабақшада істейтін тәрбиешілер COVID-19-ға тест тапсырулары тиіс. Бұған қоса, нысан ішінде үш мезгіл дезинфекциялық тазалық жүргізіледі. Десе де балабақшалар тәрбиеленушілердің барлығын бірден қабылдамайды. Нысан аумағына қарай шамамен 15-25 бала ғана шақырылады. Детишки будут, наверное... Әзірге бұл мәселелер талқыланып жатыр. Менің ойымша, бүлдіршіндердің күні бойы маскамен жүруі қолайсыз әрі қиындау. Бірақ балабақшаға келген әрбір тәрбиеленушінің денсаулығы тексеріледі. Егер коронавирус індетінің алғашқы белгілері байқалса, балабақшаға жіберілмейді. Бұған дейін елордада бірқатар нысанның жұмыс істеуіне рұқсат етілген болатын. Барлығына санитарлық талапты сақтау міндеттелген еді. Осы ретте арнай мамандар 2 күнде 185 нысанда бақылау жүргізіп, 53-інде эпидемиологиялық талаптардың бұзылғанын анықтады. 15 жанағы сауда орындары тамақ сататын, тағам емес өнімдер сататын 12 сауда орындары, бір зоомагазин, бір ателье, бір жанағы мобильді телефон жөндеу орны, сонымен қатар 4 стоматологиялық клиника тағы басқаларын. Жаңағыдай санитарлық эпидемиолог талаптарды бұзушылығы анықталды. Көп деген жаңағы нысандар жаңағы ескерту жасағаннан кейін сол кезде тез арада жаңағын бұзушылықтарды жойды. Ескертуді елемегендерге аумақтық полиция қызметкерлері айыппұл салады. Бұдан кейінде ережені бұзу дерегі қайталанса, мекеменің жұмысы мүлде тоқтатылады. Талғатбек Абдықожа, Жандос Битабаров, хабар 24. Коронавирус статистикасы күн санап өзгеріп барады. Осыған дейін кісі өлімі бойынша Еуропада бірінші орында Италия тұрған еді. Алайда жағдай өзгеріп шыға келді. Енді кәрі құрлықта қауіпті вирустан ең көп зардап шеккен ел Ұлыбритания. Ресейде де жағдай мәз емес. Көрші елде осымен 4-ші күн қатарынан індетті жұқтырудың жаңа деректері 10 мыңнан азаймай отыр. Есесіне кісі өлімі бойынша да, науқастар саны бойынша да әлемде бірінші орында тұрған ақштың кейбір штаттарында карантин шаралары ақырындап жеңілдетіле бастады. Бұл тақырыпты толығырақ әріптесім Жұлдыз Атагелдиева шартара байдарында тарқатпақ. Жұлдыз, жалпы Ұлыбритания Еуропада бірінші орынға шықтық дедік. Жалпы қанша адам көз жұмды? Әнуарбек, Ұлыбританияда коронавирус құрбандарының саны 29500 адамға жуықтап қалды. Бұл туралы шартарапта толығырақ айтайын. Иә, Ұлыбританияда құрбандар саны 29500 адамға тақап қалды. Ал бұған дейін Еуропадағы антирейтингте бірінші орында тұрған Италияда көз жұмғандардың саны 29000 шамасында. Италиядағы жағдай сәлде болса тұрақталып келеді. Сондықтан мұнда карантин жеңілдетіле бастады. Ал шетелдік ақпарат құралдары Ұлыбританияда керісінше шектеу шаралары қатаңдатылуы мүмкін дейді. Осы ретте жақын арада мұнда тұрғындардың кіммен қарым-қатынаста болғанын анықтап отыратын қосымшаның іске қосылуы да ғажап емес. Өйткені британдықтар оқшаулау тәртібіне салғырт қарайтын көрінеді. Осы күнге дейін Ұлыбританияда коронавирусқа 1,384,000 жуық тест жасалды. Біз күніне 85,000 тексеру өткізуге қауқарлымыз. 195,000 жуық британдықтың вирусты жұқтырғаны расталды. Өкінішке орай, солардың 29427-сі көз жұмды. Ресейде де вирус өршіп барады. Қатарынан 4-ші күн тәулігіне 10 мыңнан аса адам індетті жұқтырды. Оның көбі Мәскеу қаласында тіркелген. Ресей астанасында бүгін вирус 6 мыңға жуық адамнан анықталды. Сәуірде елде жеке меншік зертханалар қосылған соң тест өткізу көрсеткіші 5 есе артты. Жалпы Мәскеуде науқастар саны 86 мыңға жуықтаса, бүкіл ел аумағында олардың жалпы саны 166 мыңға жетті. Ресейдегі тілшіміз Дана Нұржан тікелей эфирде. Дана, қазір Мәскеудегі жағдай қандай?
армысыз жылдыз, вирус жоқтыру көрсеткіші күн санап өсіп барады. Бүгін бір тәуліктің ішінде Мәскеуде коронавирустан 50 азамат көз жұмды. Ал жалпы алғанда бұл індеттен Мәскеуде 866 адам қаза тапқан. Бүкіл ел алсақ, бұл көрсеткіш 1,5 мыңнан асты. Осы індет Ресейде 24 тамызда аяқталуы мүмкін. Бұл Сингапур дизайн және технология университетінің ғалымдарының болжамы. Бұл болжамды олар 5 мамыр күнгі статистикасына сүйеніп жасаған. Және де ресейлік мамандардың тұспалы да көңіл қуантпайды. Олардың көбі бұл індет Ресейде жаздың соңына дейін жалғасуы мүмкін деп санайды. Осыған байланысты Роспотребнадзор мамыр айындағы демалыстарда ресейліктерді карантин шараларын сақтауға шақырды. Ал әйтпесе оқшалон режимі жеңілдемейді, дейді олар. Керісінше шектеу шаралары қатаңдап, маусымның соңына дейін ұзартылуы мүмкін. Ал елдің денсаулық сақтау министрі, министрінің айтуынша, тұрғындар кейбір шектеулерге ұзақ уақытқа дейін шыдауларына тура келеді. Бұл мерзім тіпті вакцина ойлап тапқанша дейін жалғасуы мүмкін. Өз кезегінде әуе билеттерін сататын компанияларының деректері бойынша, мамыр басында Мәскеу мен Санкт-Петербордан Ресейдің басқа өңірлеріне 70 мың адам ұшып кетіпті. Айта кетейік, Ресейде халықаралық рейстер тоқтатылғанымен ішкі рейстер әлі де қызмет етуде. Жұлдыз? Дана, осыған байланысты Ресей билігі коронавирустың таралуын бәсендету үшін қандай шараларды қолға алып жатыр? Мамыр айында басқа өңірлерге саяхаттап кеткен азаматтар сол өз өңірлерінде 2 апта бойы карантин сақтауға тиіс. Бірақ та сарапшылардың айтуынша, цифрландырылған Мәскеуде адамдардың жүріс тұрысын қадағалау жеңілдірек болса, басқа аймақтарда ол қиынға соқпақ. Оған қоса маска мен медициналық қолғап кию міндет болуы мүмкін. Мысалы, Мәскеу облысында бұл шара 12 мамырдан бастап енгізіледі. Ал Мәскеулік метрода маска мен қолғап сататын автоматтар іске қосылды. Дана, Ресейде қазір оқшаулау режимінен шығу мен оның мерзімдерін талқылап жатқан жоқ па? Я жылдыз, бүгін президент пен мамандардың кезекті отырысы жоспарланған. Бұл жиында осы індетке қатысты жаңа ұсыныс шаралар қабылдануы мүмкін. Роспотребнадзор, үкімет және арнайы құрылған топ осы карантиннен кезең-кезеңмен шығудың бағдарламасын жасауы тиіс еді, бірақ та әлі де нақты бір бағдарлама жоқ. Негізінде ол осы індеттің таралу қарқыны мен науқастардың санына байланысты болады. Әзірге бар ақпарат осы, Жұлдыз. Дана, рахмет ақпарыңызға, біз жалғастырамыз. Ал ақшта біртіндеп карантин жеңілдетіле бастады. Соңғы 6 аптада алғаш рет Вашингтонда сенаттың отырысы өтті. Конгрессмендер маска тағып 2 метр арақашықтықты сақтаулары тиіс. Алайда конгресстің төменгі палатасы әзірге жұмысты бастамай қоя тұрайық деп шешкен екен. Медициналық қызметкерлер, азық-түлік дүкенінің сатушылары мен жүк тасушылар жұмыста жүргенде біз қалай үйде отырамыз? Сенаторларда қызметіне оралып, халыққа қолдау көрсету керек. Жұмысқа қайта оралғандар тек сенаторлар ғана емес. Батыс Вирджиния штатында шаштараздар ашылды. Джорджияда кейбір сауда орталықтары жұмысын бастады. Калифорнияда осы аптада азық-түліктен өзге тауарлар сататын дүкендер ашылмақ. Флорида штаты да экономиканы қалпына келтіру жоспарының алғашқы кезеңін бастап кетті. Осы ретте мұндағы кейбір қалада дүкендер мен мейрамханалар қызмет көрсетуде. Ал Вашингтон штатында 100-ден аса саябақ пен гольф алаңы ашылды. Сүйіктісімізбен қайта айналыса бастағанымыз қандай жақсы. Біз салонда қауіпсіздік шараларын сақтаймыз. Кісі келгенде оның қолын жуып, залалсыздандырғанына көз жеткізуіміз керек. Сосын әр клиенттен кейін үзіліс жасап, салонды тазалап шығу қажет.
Жалпы карантиннің жеңілдетілуі аясында енді ақшта коронавируспен күрес бойынша жұмыс тобы таратылатын болды. Оның орнына экономиканы қалпына келтіру жөндегі комиссия құрылмақ. Ануарбек, менде бар ақпарат осы, сөз өзіңізде. Жақсы, ал біз жарнамалық үзілістен соң жалғастырамыз. Хабарымызды жалғастырамыз. Бүгін премьер-министрдің орынбасары Роман Скляр Мақтарал ауданына барды. Үкімет басшысының орынбасары Субасқан ауыл тұрғындарымен кездесіп, оларға мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың сәлемін жеткізді. Сондай-ақ бүгін тасқын судың деңгейі төмендей бастады. Әсіресе жаңа тұрмыс елді мекенінде 17 сантиметрге дейін түсті. Ал Жеңіс, Өргебас ауылдарында 14 сантиметрге дейін азайды. Өңірдегі ахуал туралы тілшіміз тарқатады. Үкімет басшысының орынбасары Роман Скляр мақтаралдықтармен кездесуінде ел президенті қызыл судан зардап шеккен бірде-бір мақтаралдық көмексіз қалмайтынын айтты деді. Сол себепті сіздерден тек түсіністік танытуды сұраймыз. Үкімет тарапынан барлық қажетті көмек көрсетіледі. Президент үкіметке Өзбекстандағы су қоймасы бөгетінің бұзылуы салдарынан су басқан ауылдардың тұрғындарына жан-жақты материалдық көмек көрсетуді тапсырды деді премьер-министрдің орынбасары. Президенттің тапсырмасы бойынша 685 үйлер саламыз, автожолдар, инженерлік коммуникация саламыз, дәрежесі. Мақтаралдағы төтенше жағдайға байланысты арнайы үкіметтік комиссия құрылған болатын. Оны Роман Скляр басқарады. Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев пен құрамында орталық және жергілікті атқарушы орган басшылары бар жұмыс тобы жаңа тұрмыс Жеңіс, Фердауси, Өргебас, Тоқсұдық ауылдарының тұрғындарымен кездесті. Комиссия шұғыл түрде шығын көлемін есептеуге кірісті. Ең алдымен инженерлік, көлік, әлеуметтік инфрақұрылым қолға алынады. Сосын қираған үйлер қалпына келтіріледі. Үй мәселесі жаңағы, мүлік мәселесі. Сіздерден мүлік кетті деп айтасыз, ол түсінікті. Бірақ әр адамның мүлікін қазір сіздерді дәлелдей алмайсыздар, бізде сен алмаймыз. Сондықтан біз арыстағыдай әр адам баласына компенсация беруді ұйғарып отырмыз. Қанша болатын, оны қазір комиссия өзі шешеді. Үкіметпен бірге шешеді. Одан кейін мал мәселесі. Мал мәселесі, оның бәрін шығын, бәрін жаңағы мамандармен бірге малдың бәрін өтеп береміз шығынды. Онда тұрған мәселе жоқ. Егіс мәселесі, егісте қалған шығындар. Егілген жаңағы мақта ма, жаңағы көкөніс па, жаңағы пленка ма, қанша шығын кетті, онда өтеп береміз. Онда мамандар арқылы жаңағы сөйлесетін боламыз. Сондықтан соның бәрін қазір енді сол комиссия келіп, барлық министрліктердің өкілдері бар. Бұл жерде енді ондай 1000 үйде қазір судың астында тұрған, 1000 үйде. Соны оны біз ойлаймын, бір екі айда мәселесін шешеміз.
Одан кейін комиссия мүшелері көмекке келген Өзбекстан мемлекетінің өкілдерімен кездесті. Су астында қалған ауылдарды тазалауға көрші елден келген 50-ге жуық техника жұмылдырылды. Айта кетейік, бүгін Мақтарал ауданында сарқынды судың деңгейі төмендей бастады. Әсіресе жаңа тұрмыс елді мекенде 14 сантиметрге дейін түсті. Ал Жеңіс, Өргебас ауылдарында 11-ден 14 сантиметрге дейін азайған. Бірнеше күннен бері қызыл сумен алысып жатқан мамандар бұндай өзгеріс өңірдегі Арай ауылында да байқалғанын айтып отыр. Сондай-ақ атқарылған шаруаның арқасында сарқынды су Шоғыла ауылындағы коллекторда 5, Нұрлы жол ауылы маңында каналда 8 сантиметрге дейін төмендеген. Мақтарал ауданына Жамбыл және Қызылорда облыстары мен Шымкент қаласынан қосымша күш барды. 150 адам, 22 техника, 35 мата помпа, 9 қайық төтенше жағдай зардабын жоюға жұмылдырылды. Көмекке жеткен күштік құрылымдар 2 миллион текше метр суды сорғызып, құм салынған 80 мыңнан астам қапты төсеп үлгерді. Одан бөлек Мақтаралға Алматыдан ұлттық ұланның әскери 160 сарбазы мен 15 техникасы бара жатыр. Оқиға орнында жалпы жиыны 1000-ға жуық адам мен 180 техника жұмыс істеп жатыр. Сондай-ақ тасқын судан зардап шеккен Мақтарал ауданының тұрғындарына Түркістандағы жоғарғы оқу орнынан да гуманитарлық көмек жетті. Университет басшылығының қолдауымен 10 тонна азық-түлік пен күнделікті тұрмысқа қажетті заттар жеткізілді. Сондай-ақ Мақтаралда құтқарушылар әкесі мен екі ұлын құтқарып қалды. Таңертең Жантақсай ауылының тұрғындары 1975 жылы туған ер адам, 2001-2005 жылы туған екі ұлы мен үй малын іздеп шығып су басқан аумақта жоғалып кеткен. Бұл туралы ауыл тұрғындарын көшіру барысында белгілі болды. Құтқарушылар дереу моторлы қайықпен жоғалған азаматтарды іздеуге кіріскен. Арада 2 сағат өткенде оларды Өзбекстанмен шекаралас аумақтан тауып, қауіпсіз жерге аман-есен жеткізді. Әкелі балалар аман-есен туыстарына оралғандар үшін құтқарушыларға алғыстарын жеткізді. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысы. Төтенше жағдайдан келген шығын толық өтелуі тиіс. Мәжілістің жалпы отырысында депутат Ержан Құдайберген осылай деп пікір білдірді. Ол үкіметтік комиссияның Түркістан облысында су басқан тұрғын үйлерге келген залалды есептеген кезде мына жайттарға көңіл аударуын өтінді. Мәселен, баспананы салған материалға ғана емес, үйдің көлемі мен тұрғындар саны негізге алынуы тиіс. Себебі кейбір азаматтар өз мүліктерін рәсімдеп үлгермеуі де мүмкін. Сондықтан осы жағдайды ескеру қажет. Дихандарға да барынша қолдау жасалғаны жөн. Жер асты суларының жақын орналасқанын ескере отырып, су басқан жерлерді бабына келтіру мақсатында дренаж жүйелерін қолдануды және қашырлықтарды іске қосу қажет деп санаймыз. Дихандарға егінді қайта егуге қолдау жолдарын қарастырып отырып, оның ішінде ауыл шаруашылық техника, жанар жағар май жедел қамтамасыз ететін және оларға егістік алқаптарда уақытша паналайтын мүмкіншілік жасау керек. Қарағандылық волонтерлар Түркістан облысының Мақтарал ауданына 2 тонна гуманитарлық көмек жіберді. Оның макарон өнімдері, күріш, өсімдік майы, шай секілді азық-түлік пен гигиеналық заттар су тасқынан зардап шеккен тұрғындарға таратылады. Волонтерлардың айтуынша, қаражат жергілікті кәсіпкерлердің қолдауымен небәрі 3 күн ішінде жиналған. Жылу жинау әлі де жалғасады, дейді ұйымдастырушылар. Мақтарал ауданының тұрғындарымен байланыста болып отырамыз. Ол кісілер азық-түлік қазір жан-жақтан көп көлемде жіберіліп жатқаннан кейін болашақта гигиеналық құралдар жіберсеңіздер деген ниетпен хабарласып жатыр. Сондықтан да болашақта біз енді қажетті заттарды жіберетін боламыз. Мақтарал халқының иығына түскен ауыртпалықты батыс қазақстандықтар бөлісе көтермекші. Бүгінде жайық жұртшылығы қанатымен су сепкен қарлығаштай өз көмектерін жинауда. Облыс тұрғындары орталық мешіттің жанындағы жүк көліктеріне киім кешек пен азық түлікті әкеп тиеп жатыр. Күні бүгін 5 газель көлігі толған, барлығы 10 шақты көліктен құралған автокеруен мамырдың 8 күні жолға шықпақшы. Бір қызығы, осының бәріне мұрындық болып, әлеуметтік желілерде көпті көмектесуге үндеп жүрген қалада жүк тасумен айналысатын қарапайым көлік жүргізушілер екен. Жомарт жүректі азаматтар ағайынның басындағы қиындыққа бейжай қарамауға шақырады. Жүргізушілермен бірігіп, осында қиын жағдай болатыр дегенде естіп, бәріміз жиналып, ақылдасып, көмектесеміз дегенге шешім келіп, Ақ мешіттің қасына келіп, халыққа осында жарнама таратып жиналып атқан жайымыз бар. Қайғырып көңіл айтамыз, Мақтарал ауданы біз сіздермен біргеміз. Түркістанда болған жағдайды естіп, шетте қалмайық деп, халықпен бірге болайық деп, отбасынан артынан
осы екі-үш бала тоже қосылып көмек беріп отырамыз қол үшін. Осындай қиын жағдайда тастамайық, қазақ елі бір болайық бәріміз. Мұнай құнының құлдыра, ақш долларының көтерілуі және алты құрлыққа ауыз салған коронавирус пандемиясы. Жыл басынан бері елді еліңдеткен бұл жағдай Қазақстанның автобизнес саласын сырт айналып өтпеді. Яғни темір тұлпарлардың бағасына әсер етті. Карантиннен кейін көлік нарығы қалай өзгереді? Талғатбек Абдығожа зерделеп көрді. Төтенше жағдай жарияланғалы Қазақстан автонарығында сауда-саттық тұралап қалды. Мәселен, карантин режимі енгізілгенге дейін елдегі көлік жарнамалайтын ірі сайтта 2 миллион 200 мыңдай адам қолданатын. Ал карантин кезінде тұтынушылардың белсенділігі күрт төмендеді. Десе де көлік бағасы түспей тұр, тіпті жаңа көліктер қымбаттады. Оған бірнеше фактор әсер етті. Ең үлкен фактор жалпы әсер етіп тұрған бұл осы теңгеміздің құнсыздануы наурыз айындағы. Бүгінгі курспен егер санайтын болсақ, 12%-ға түскен екен теңгеміз құнсызданған. Сонда демек белгілі дәрежеде осынша көлемде 10%-дың үстінде жаңа көліктер қымбаттайтын болады. Карантиннен кейін шетелдік көліктердің қосалқы бөлшектері де қымбаттауы мүмкін. Оған екі себеп бар. Алғашқысы тағы да сол доллармен байланысты. Одан кейін шекаралардың жабылуы кері әсерін тигізеді. Бұл елде автобөлшектердің тапшылығына әкелуі мүмкін. Себебі тауардың 90%-ы импортталады. Автобөлшектер ең қажетті заттардың бірі. Сондықтан оған сұраныс азаймайды, бірақ жұрт қаржысы аз болғандықтан арзан сапасыз зат қонтылады. Бұл нарықта контрафакталық тауардың көбеюіне әкелуі мүмкін. Қазірдің өзінде тауардың түп нұсқасы қазақстандықтар үшін өте қымбат. Сондықтан бағасы арзан баламасын сатып алып жүрміз. Бұрын ол түп нұсқадан екі есе арзан болатын. Шекаралар жабылып, сатушыларда тауар азайған сайын олар да қымбаттап барады. Карантин елдегі тұтынушылардың таңдауын өзгертеді. Себебі төтенше жағдай кезінде халықтың тең жартысы табыссыз отырды. Бұл ел экономикасында белсенділікті бәсеңдетіп, бірқатар саланың кірісін кемітті. Мұндай шақта жұрт жиған тергенін қолма-қол ақшада ұстауды жөн санайды. Азаматтар өздерінің депозиттегі салымдарын ұлғайтып жатыр. Яғни бірдеңе сатып алудан көрі жылжымайтын мүлік болама, ол автокөлік болама сатып алудан көрі, ол қаражаттарын жинақтауға қарай өтіп жатыр. Бұл деген сөз белгілі дәрежеде сұранысты төмендетеді. Яғни күзге қарай біз автокөліктің екінші жаңағы ескі автокөліктер дейміз ғой, енді екінші нарықтағы, олардың бағасының біраз түсетіндігін байқаймыз. Сарапшылардың айтуынша, карантин режимі ашылған алғашқы уақытта нарықта белсенділік болуы мүмкін. Сондықтан жылжымайтын мүлігін сатамын деп жүргендер болса, осы сәтті ұтымды пайдалануы керек. Ал жақсы темір тұлпар алуды қалағандардың әзірге асықпаған абзал. Талғатбек Абдықожа, Нұржан Ықыласов, Хабар 24. Батыс Қазақстан облысында ақбөкенді атып, мүйізін сатып, оңай олжаға кенелмек болғандар азаяр емес. Жыл басынан бері өңірде заңсыз аңшылық дерегі бойынша 30 құқық бұзушылық тіркелсе, соның 17-сі кейікке қатысты екен. Жуырда Бөкей ордасы ауданында жедел іздестіру шаралары кезінде 366 дана кейік мүйізін өткізбек болған тағы бір жергілікті тұрғын қолға түсті. Қазір қылмыстық кодекстің 339-шы бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу алды амалдары басталды. Күдіктінің кінәсі дәлелденсе 3 жылдан 5 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айырылып, бар жиған тергені тәркіленбек. Кейік мүйіздерін сату кезінде 1991 жылы туған жергілікті тұрғын ұсталып, одан 366 дана кейік мүйіздерімен Volkswagen автокөлігі тәркіленді. Қазіргі уақытта ұсталған тұлғалардың басқа да осыған ұқсас қылмыстарға қатыстылығы тексерілуде. Арал теңізінде уылдырық шашу кезеңі басталды. Мамыр айынан маусымның 10-ына дейін әйгілі айдыннан су маржанын сүзуге тыйым салынды. Бірақ табиғат заңы мен құзырлы орган ережелерін пысқырмайтындар да жеткілікті. Браконьерлерге қарсы кезекті рейдке тілшіміз Нұрлан Жақыпбеков те барып қайтты. Балықтың уылдырық шашу кезеңінде су айдындарында мүлгіген тыныштық болғаны керек. Ау салмақ тұрмақ моторлы қайықтың үні де балықтың көбеюі кезінде зиян екен. Алайда құлқынның құлына айналған қаскөйлер табиғат заңдылықтарын ескергісі келмейді. Бұл жолда инспекторлар теңізден бірнеше ау құралын жинап алды. Алайда браконьерлер айылын жияр емес, Сырдария өзенінің кіші аралға құяр сағасына өрлеген су маржандарын тонналап сүзіп алуға сескенбейді.
Бүгін теңіздің үстінде жел тұрып, толқын күшейді. Алайда ауа райының қолайсыздығы браконьерлер үшін кедергі емес секілді. Олар мынадай ну қамыстың арасында жасырынып жүріп, теңіз байлығын тонаудың түрлі тәсілін меңгерген. Ал көзге түсе қалған жағдайда мынадай 40-50 ваттың күші бар жүйрік қайықтармен жасырынып үлгіруге тырысады. Аралдық инспекторлар төрт топқа бөлініп, теңіз үстін тәулік бойы торуылдап жүр. Бірақ табиғат қаскөйлерінің барлығын бірдей ұстау мүмкін болмады. Өйткені техникалары талапқа сай емес. Жолдарын мынадай қамыстың арасындағы олар жатқа білет бізге қарағанда. Сосын моторлы қайықтар олардың мықты болады. Біздікі мысалы атсы 40-пен жүреміз, а олар 110-ға дейін қазір мініп жатыр. 55-тік мотор, 40-тік мотор және күйлі жаңа. Біздікі уже шынын айтқанда моторымыз уже жоқтан барды жасап істеп жүрміз. Заңсыз балық аулағандарға 10-20 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынады. Ал табиғатқа келген залал бөлек есептеліп өндіріледі. Инспекция қызметкерлерімен 44 балық қорғау заңнамасын бұзушылығы анықталып, оның 20 әкімшілік ісі сот органдарына жолданса, қалған 24 әкімшілік іс бойынша 347 мың теңге айыппұл салынып, оның 280 мың теңгесі өндірілді. Табиғатқа келген залал 398 мың теңге қазіргі таңда өндірілуде. Табиғат инспекторлары балықшылардың қауіпсіздік мәселесіне де алаңдайды. Құтқару шеңбермен жилетті айтпағанда көбінің қайығы да теңізде жүруге арналмаған. Әсіресе жылдамдығы жоғары, бірақ еңсесі төмен спорттық қайықтармен балық аулауға шығатындар да бар екен. Осы ретте мамандар судағы қауіпсіздік ережелерін естен шығармауды тағы бір ескертті. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, хабар 24, Қызылорда облысы. Атырау, Маңғыстау, Батыс Қазақстан облыстарында жүргізілген Бекіре 2020 операциясы кезінде заңсыз балық аулаған браконьерлер қолға түсіп, оларға 7,2 миллион теңге көлемінде айыппұл салынды. Құзырлы орган өкілдері бір ай ішінде 660 заңбұзушылықтың жолын кесіп, 413 адам әкімшілік жауапқа тартылған. Ал 21 браконьердің үстінен қылмыстық іс қозғалды. Арнайы жүргізілген операция барысында 6 тонна балық тәркіленді. Оның 700 келісі бекіре, 16 келіден астамы уылдырық. Сондай-ақ браконьерлерден 270 тонна балық аулайтын құрал, 39 қайық және 8 көлік табылған. Ақтөбелік саяжайларға су жетпей жатыр. Атап айтқанда, Бұтақ өзенінің жағасындағы бау-бақша ұжымдарына биылғы маусымда өнім ала алмау қаупі төніп тұр. Себебі су арнасынан кеңейтуге бағытталған құрылыс жұмыстарынан өзеннің деңгейі төмендеп кеткен. Ал бақшалардың жиектегі сорғылау құрылғылары құмға бітеліп барады. Бағбандардың шағымын өңірдегі тілшіміз Әнуарбек Мырзатайұлы тыңдап қайтты. Мынандай қылып құйып аламыз, міне колонкадан алған суымызды, мынандай мына шелегіміз бар ма, ыдыс аяғымызды бәрін өшіре қоямыз, осыған құйып аламыз. Тұқым салуға кіріспес бұрын құдықтан су тартып, жылытып қою Базаргүл Қаздаеваның күнделікті әдетіне айналған. Судың тапшылығынан тәжірибелі бағбан соңғы 2 жыл бойы жарытып өнім алған емес. Ал биыл қияр, қызылша секілді өзге де көкөніс түрлерінен басқа құлпына мен таңқурай түптерін отырғызып, өсіріп көрмеген. Алайда судың жетіспеушілігі жоспарына кедергі туғызуда. Сәтін салса көгерер деп салып жатырмын, онымен күнде қолмен су құямыз. Қайдан мен жеткенгенше жеткереміз. Су керек. Жеткенше ектік, енді екпеген жерім де құрғатылып кетіп жатыр. Сосын мына өліп қалып жатырмын, отырғызам, отырғызған деп өліп қалып жатыр. Жылда мынандай болмайтын еді. Былтырдан бері сол судың азабын көріп жатыр. Бақша суаруға судың жоқтығы Бұтақ өзенінің жағасындағы жеті ұжымға кіретін ондаған бағбандардың басты мәселесіне айналған. Барлығы да жуырда ғана саяжайға қатынауға рұқсат алып, жаппай егуге кіріскен еді. Алайда былтырғы мәселенің қайталанғанын білгенде көңілдері су сепкендей басылған. Өздерінің айтуынша проблема өзен арнасын кеңейтуге бағытталған құрылыс жұмыстарынан пайда болды. Салдарынан жағада тұрған су сору құрылғылары құммен бітеліп қалды дейді. Енді әркім құдық қаздырып жерасты суын қолдануға көшкен, бірақ оның да мүмкіндігі аз болып тұр. Бірде молынан берсе, енді бірде тамшы су алу қиын екен. Сондықтан да еккен егісті өсіру үшін бағбандар өзеннен шеліктеп тасуға мәжбүр. Бұрында Бұтақ деген өте деген көтеріліп суы көп еді. А қазір кеңітем деп су да жоқ, бұлақ та жоқ, бұлақтың көздері жауып жатады. Міне отырмыз бейнет көріптен. Міне халықтың бәрі осы су жетпегеннен мен ақшада жинап жатырмыз. Енді қалай бізге енді жәрдем керек. Бір трактор беріп, сол жерді тазартып берсе, ана қарғаға шығарып. Сонда біздер бейілше сумен боламыз. Бірақ енді ол жыл сайын болатын затылы. Сондықтан біздер енді ақша жинап ар жағына
қарғалыға тартамыз деп едік, бізде ақша жоқ, бізде жұмыс істеп жатқан көрпірсің, бәрі кілке пенсионер. Насостарымыздың айналасына трактор или бірдеме берсін, таза артып, насосты суға жіберетін. Ондайды іздевет біздің председатель қалған осында азаматтар. 1,5 миллион сұрап отыр трактористтер, анан қазып береміз деп. 1,5 миллионды мына біздерде 40 адам почти участ дачный коллективте. Қайдан алады оны? Саяжай иелерінің мәселесінен жергілікті билік өкілдері хабардар, бірақ судың бақшаларға жетпеуін өзінде жүргізілген құрылыс жұмысы емес, табиғи құбылыспен байланыстырады. Айтуларынша, бұтаққа биыл еріген қар суы аз келген, әрі бұл сусыз отырған жалғыз бау-бақша ұжымы емес, ал құмға көмілген сорғылау құрылғыларының қашан тазартылатыны әзір белгісіз. Былтыр біз деген өзіміз мына өзенді тазарту барысында істеп жүрген мердігерлермен солармен көмек көрсеткенбіз. Қазір биылға жұмыс тоқталып тұрғандықтан бізде ондай мүмкіндік жоқ. Одан біз бас тартып отқан жоқпыз, бірақ та қазір істеп жатқан мердігер жоқ. Ақтөбеде 8 өзен арнасын кеңейтіп, табанын тазарту осыдан 3 жыл бұрын көктемде саяжайларды су шайғаннан кейін басталған еді. Алайда қазір ол жобаның іске асырылуы тоқтап, түзетулер енгізіліп жатыр. Себебі қоғам белсенділері мен тұрғындар құрылыс жұмыстары кезінде қызыл кітапқа енген өсімдік түрлері мен тал-теректердің аяусыз оталғанын айтып, дабыл қаққан болатын. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24. Қостанай облысында 125 тонна азық-түлік себеттері әлеуметтік осал отбасыларға таратылды. Оған халық қайырымдылық қоры бастамашы болды. Волонтерлар жылына орайластырылған акция аясында көп балалы жанұялар, мүмкіндігі шектеулі жандар мен зейнеткерлерге көмек көрсетілді. Мұқтаж жандарды қолдауға 43 миллион теңге бөлінді. Азық-түлікке толы бұл пакеттер мен қораптарды дайындауға волонтерлерге бір күн кетті. Ендігі міндет мекенжайлары бойынша жеткізу. Бүгін олар Қостанай, Тобыл, Арқалық қалаларындағы мұқтаж отбасылардың үйлеріне жол тартады. Продуктовая корзина входит. Себеттің ішіне азық-түліктердің 9 атауы кіреді. Макарон, күріш, қант, консервіленген ет сияқты. Біреуінің салмағы 50 келіге жетеді. Аталған акция волонтерлер жылына арналып отыр. Азық-түлік қорымен 2,5 мың мұқтаж отбасыны қамтамасыз ету көзделген. Олардың тізімін жергілікті әлеуметтік қызметтер жасақтаған. Олар шын мәнінде аз қамтылған көп балалы отбасылар, мүгедектігі бар немесе мүгедек баласын асырап отырғандар, жалғызбасты зейнеткерлер, атаулы әлеуметтік төлем алатын жанұялар. Міне осындай санатқа жататын кісілер азық-түлік қорына ие болады. Кезекті азық-түлік қорын Жақсыбаевтар жанұя салды. Қариялар жеткізілген жиынтық көлеміне таңданыстарын жасыра алмады. Енді олар дүкенге баратын жолды ұзаққа ұмытатындар анық. Ой-ой-ой, мастара ғой. Бізге әкеліп, бізді сыйлап жатқандар үшін, бізді еске алып жатқан үшін үкіметке бәріне де ризамын, рахматым. Мынау бізге әкелген тамақтарың өзі екеумізге біразға жетер өзі. Өткен айда әлеуметтік қорғау саласы бойынша азық-түлік гигиеналық жиынтыққа облыстағы 39 мыңға жуық отбасы ие болды. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, хабар 24. Павлодар облысының әкімшілігі арзандатылған дизель отынын ала алмаған шаруалардың мәселесін біртіндеп шешіп жатыр. Бұған дейін жанар жағармай тасымалдайтын кәсіпорын келісімшарттық міндеттемелерін орындамағанын хабарлаған болатынбыз. Ауыл шаруашылығы басқармасының мәліметінше өңірдің шаруаларына 2000 тоннадан астам отын уақытында жеткізілмеген. Зардап шеккендердің қатарында 100-ге жуық қожалық бар. Айта кетейік, осы тектес мәселе бірінші рет тіркелген. Өткен жылдары жанар жағармай тасымалдау мен 3 оператор айналысып, міндеттерін толық орындап келген. Ал фермерлерді тығырыққа тіреген 4-ші кәсіпорын арзан баға ұсынып, операторлық қызмет тендерін ұтып алған. Сәйкесінше шаруаларға бөлінген арзан отынның 70%-ын тасымалдау керек еді. Облыс әкімдігі араласқаннан кейін операторлық қызмет өзге тасымалдаушылар арасында үлестірілді. Бүгінгі күні дизель тасымалдау біртіндеп ретке келтіріліп жатыр. 95-тен астам шаруа қожалығының кейбірі толық төлем жасап қойған. Мәселені тез арада шешпесе, көктемгі дала жұмыстары кешігіп қалуы мүмкін. Фермерлер отынды қолдау жүйесі бойынша алады. Бастапқыда жанармайдың басым бөлігі бір операторға берілген. Бұл қате шешімеді.
Карантиннен кейін экономиканы жаңғырту өз алдына адами капиталды дамыту да маңызды. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Елбасы қоры жанындағы әлемдік экономика және саясат институтының сарапшылары онлайн конференция өткізіп, аталған тақырыпты талқыға салды. Сарапшылар зерттеу жүргізіп, жүйелі іске асыру тетіктерін ұсынды. Адами капиталды қалыптастыру үшін білім беру, денсаулық сақтау, әлеуметтік қорғау салаларын дамытудың маңыздылығына тоқталды. Және бұл бағыттағы кедергілер де сөз болды. Почему третья модернизация? Қазір Қазақстан үшінші жаңғыру кезеңінің алдында тұр деп айтуға болады. Алғашқысы 90-шы жылдардағы жекешелендіру кезең еді. Ол кезде басты мақсат елдің тәуелсіздігін сақтап қалу болды. Одан кейінгі кезең 2000-шы жылдардың басы. Бұл кезде мемлекет аяғынан тұрып, қолда бар ресурсты экономиканы дамытуға жұмсай алды. Ендігі кезеңде елдің басты құндылығы адами капитал болуы тиіс. Женістің 75 жылдығына арналған халықаралық конференция өтті. Онлайн жиын Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің ұйымдастыруымен болды. Сондай-ақ әлемнің бірнеше елінен профессорлар қатысты. Олар жас ұрпаққа тарих сабақтарын тарату және сабақтастықты талқылады. Соғыс ұғымын анықтаудың жаңа тәсілдерін ойлап табу керектігін алға тартты. Ғалымдар екінші дүниежүзілік соғыстағы батырлық ұғымы ұрпақ жадында мәңгі сақталу керектігін атап өтті. Бұл шараның маңызы өте зор. Біз фашизмге қарсы соғыстың тағылымын, аға буынның ортақ ерлігін ұмытпауымыз керек. Бұрынғы кеңес одағында екінші дүниежүзілік соғыс жүрегіне, жанына жара салмаған адам, отбасы, әулет жоқ деуге болады. Бұл адамзаттың трагедиясы. Бұл ұрпақтардың қайғысы мен мұңы. Сонымен бірге бұл жамандыққа қарсы тұрған жақсылық эпопеясы, ерлік дастаны. Карантин енгізілгелі ел ордада тұрмыстық қоқыс шығару жиілігі артты. Осыған байланысты коммуналдық мекемелер жұмысы бір сәтке де тоқтаған емес. Тұрғын үй кешендеріне қызмет көрсетуші мыңдаған жұмысшының еңбегі ерлікке татиды. Тілшіміз Бақ Топтаева жалғастырады. Ермұрат Тастанбектің тазалық жұмысына кіріскеніне бір жылдың жүзі болды. Бүгінде жұмыс қыза түскен дейді ол. Өйткені қасындағы жұмысшылардың жартысы қаладан тысқары тұрады. Сол себепті карантин енгізілгелі шаһарға қатынай алмай қалған. Сөйтіп күнделікті жұмыстың жүктемесі артты. Негізінде қазір бізде развозка деген жоқ қой. Біреу анжа қаланың үйге бастықта тұрады дегенде, өзім Қоянтыда тұрам, Қоянттан мынаған жұмысқа барып келу үшін күнде таксимен барып келемін. Сонда күнде жұмысқа кеп тұрасыз. Ал жұмыс барысында бір қиындықтар туады ма? Жоқ, қиындық. Өз еңбегімізді істеп жатырмыз. Тырысып жатырмыз халық үшін енді. Адал еңбегімен нәпақасын тауып жүрген Ермұрат індет жайылғанда жұмыста жүрмін деп ешкімге міндетсінбейді де. Қайта 80 мыңдық айлығына шүкіршілік етіп, өз ісін тиянақты атқаруға тырысады. Айтқандай-ақ, шаруа болса шаш етектен. Каждый день ежедневно выходим с 7 утра. Күн сайын таңғы 7-ден жұмысымызды бастаймыз. Карантин кезінде жұмыс кестесі өзгерген жоқ. Сол аула ішіндегі тазалықты сақтау, ірі қоқысты шығару сынды күнделікті ісімізді тоқтаусыз жүргізіп отырмыз. Елордалықтардың дені қазір карантинге байланысты үйде отыр. Содан болар, тұрмыстық қоқыстың мөлшері 30% артқан. Қоқыс шығаратын мекеменің жұмыс кестесіне де өзгерістер енген. Техниканың 70 бірлігі бұрынғыдай таңғы 6-дан емес, 8-ден бастап жұмысқа кіріседі. Осы уақытта бірталай қоқыс жиналады екен. Бірінші ауысымның жұмысы аяқталмай жатып, екінші ауысымның жұмысшылары қосылады. Бар жоғы 250 адам қоқысты көлікке төңкеріп, жәшіктерді тазалап шығады. Байқасақ, бұл іске тек ер азаматтар тартылған. Отан қорғаушылар күні қарсаңында жұмысшының бірінен сұхбат алған едік. Сіздің ұйымыңызда жұмыс істейтін көке, кілең ер азаматтар ма? Иә, ер азаматтар. Ер азаматтар құттықтаймыз. Құттықтаймыз. Бәрін келе жатқан жеңістерің құтты болсын. Мейрамдар бәріңізге осылай уақытта келе берсін. Сол бәріне денсаулық тілейміз. Тағы да айтарыңыз бар ма жалпы мынау тұрғындарға айтар тілегіңіз болса, мына мусор жинаған кезде не нәрсеге мән беру керек? Айтарым жоқ, ол мусор. Бәрі қуып қиып салып жатыр ма? Иә, иә. Шашып алып сіздерге бір ыңғайсыздық болдырмай ма? Енді ол анда санда болады, ол жұмыс қой, жинап аламын.
Төтінші жағдай езіндегі Ержан, Ермұрат сынды қарапайым жұмышылардың ембегі ерлікке парапар. Себебі тұрғындардың бейбіт күндегі тыныс тіршілігін тоқтаусыз қамту тек нағыз ерлердің қолынан келеді. Бақыт Топтаева, Ғани Алшынбаев, Марат Диханбаев, Хабар 24. Ұлы жеңістің 75 жылдық мерейтойына санаулы күндер қалды. Ардагерлердің құрметіне Павлодар облысының аудандары мен қалаларының көшелеріне майдангерлердің портреттері бейнеленген 500-ге тарта билборд орнатылды. Оның 300-і облыс орталығына ілінді. Кеңес одағының батырлары мен даңқ ордені иегерлерінің суреттері бейнеленген 34 билборд орталық көшелерде сап түзеді. Бүгінгі таңда өңірде көзі тірі 54 ардагер қалған. Ең жасы 91-де болса, үлкені 101-де. Пандемияға орай қарт жауынгерлер тұңғыш рет ұлы жеңіс мерекесін үйде қарсы алмақ. Бірақ батырларды қолдау шаралары тоқтамайды. Олардың есеп шоттарына 1 миллион теңгеден төлемақы аударылды. 30 мыңнан 100 мыңға дейінгі бір реттік материалдық көмек тыл еңбеккерлеріне де беріледі. Шамамен 7 мыңдай адам осы көмекті алып үлгерген. 9 мамырға дейін жалпы саны 8,5 мың адам қаржылай қолдауға ие болады. Бұл мақсатқа бюджеттен 331 миллион теңге бөлінді. Демеушілер тарапынан қосымша азық-түлік корзиналары түрлі сыйлықтар жасалады. Бүгінгі күні барлық 55 ардагерлеріміз сол төлемақы төленді барлықтарына. Енді мына тыл еңбеккерлері дейміз, сонымен қатар Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне теңестірілген қатардағы азаматтарға төлемақы да қарастырылған. Бұл таңда енді бұл төлемақының көлемі 30 мың теңгеден 100 мың теңгеге 100 мың теңге қарастырылған. Қазіргі уақытта 255 миллион теңге жеке шоттарына аударылды. Жалпы дегенде облыс бойынша біркелкі төлемақыларға 8,5 мың адам кіреді. Әзірге айтар ақпарымыз осымен тәмәм. Келесі сағаттарда қайта жүздескенше.